Барлық үлкен компаниялардың өздерінің логотиптері бар. Бірақ ол логотиптің не мағына білдіретінін көбісі біле бермейді. Топ 5 әйгілі компаниялардың логотиптеріндегі сіз мүмкін білмеген жасырын құпиялар. Бүгінгі видеоның тақырыбы осындай. Көрсет қызық арнасында. Видео басталмай жатып әрине өздеріңіздің лайктарыңызды қалдырып, ойларыңыз болса комментарияға жазып, егер жаңадан келген болсаңыз арнаға жазылып қолдап жіберсеңіздер болады. Ал ендеше көп созбай видеоны бастаймыз. Әдетте ірі компаниялар дизайнерлерге өте идеалды логотип жасау үшін миллиондаған долларлар төлейді. Бірақ әлемге ең көп таралған және танымал болған логотиптердің бірін қарапайым студент небәрі $35 ғана жасатқан екен. Бұл әлемге әйгілі белгіше ежелгі грек Неки атты құдайдың қанатында еліктетіп жасатқан. Бұл құдай Неки жауынгерлерді жеңіске шабыттандырған екен. Ең қызықтысы, бастапқыда Nike'тың басшысына белгіше мүлдем ұнамаған екен. Бірақ тарих бәрін өз орнына қойды. Нөмір 2. Toyota. Көптеген адамдар жапондық Toyota автомобильдерінің логотипін бас киімін киіп алған ковбойдың басымен немесе бұқаның басымен салыстырады. Бірақ шын мәнінде бұл жіппен өткізілген иненің стильдендірілген көзінің бейнесі. Toyota компаниясы көлік жасаумен айналыспас бұрын жаңағы айтып кеткендей жіп инелермен айналысқан екен. Одан бөлек логотиптің тағы бір кішкентай құпиясы бар. Toyotаның логотипі Toyota деген сөзден құралған. Оны мына суреттен түсінсеңіздер болады. Beats. Бұл әлемге әйгілі эмблеманың құпиясы аз емес. Байқасаңыздар, логотипте Б деген әріпті байқайсыздар. Бұл белгі Б деген әріпті ғана көрсетіп қоймай, сонымен басына құлаққап киіп алған адамның бейнесін көрсетеді. Келіссеңіздер, өте әдемі, ақылды шығарылған. Нөмір 4. Fanta. Негізінде Fantаның ешқандай маңызды құпиялары жоқ. Ал атын айтатын болсақ, өте қызықты жағдайда ойластырылған. Істің мәні Coca-Cola компаниясы жаңадан сусын шығарайын деп жатқанда, иә, дәл солай достар, Fanta коланыкі болып келеді. Компаниялары жұмысшылары жиналған. Одан кейін компанияның басшысы фантазияларын қосып ат ойластырыңдар деген. Одан кейін жұмысшылардың біреусі фантазия деген ат қояйық деген. Одан кейін бірнеше секундтан кейін жұмысшының біреусі Fanta деп айқайлаған екен. Осылайша Fanta деген атқа ие болған. Топ 5. Hyundai. Планетадағы адамдардың абсолютті көпшілігі Hyundai Корей көліктерінің логотипін бұл оның атының бірінші әріпі деп ойлайды. Бірақ шындығына келгенде ол олай емес. Шын мәнінде ол екі адамның қол алысып тұрғанын көрсетеді. Біреусі тұтынушы, ал екіншісі компанияның өкілі болып келеді. Ал сіздер қалай ойладыңыздар? Өз ойларыңызды комментарияға жазып кетіңіз. Мінекей достар, осындай қызықты видео болып шықты. Егер видео ұнаған болса, көңілдеріңізден шыққан болса, арнаға жазылып, осы видеоға лайк басып, комментарий жазып, достарыңызбен бөлісіп, барынша қолдауларыңызды сұраймын. Сіздер мен үшін мотивациясыздар. Ал ендеше қоштаспаймыз. Келесі көріскенше.